Қарағаш Тарбағатай тауынан бастау алып Балқаш көліне құятын Аягөз өзенінің сол жақ жағасында орналасқан ауыл. Шығысы Тарбағатай, теріскейі Сарыарқа, батысы Шыңғожа, Майлин, оңтүстікте Ақши ауылдарымен іргелес жатқан Қарағаш ауылда ұлан-ғайыр ұлы қазақ қиян кішкене болса да бір бөлшегі. Біздің ауыл шаруашылығын дамытып отырған болашағы жарқын ауылдардың санатында. Туған жерге туынды тік дегендей осы топырақтан шыққан талай азамат қазіргі таңда заманның ауыр жүгін жұмыла көтеруде. Бұл қасиет оларға ата-бабасынан дарыған анық. Осы өлкелер батыр әрі бай Шектібай мен оның ағайындас бауырлары Тойынбай, Тоқтанай, Қызылбай, Ішпек байлардың ата жұрты болған аңыз әңгімелер мен жырды сандарға жадымызға құйып өсті. Шығыс Қазақстан өңірін ежелден сақ ғұн тайпалары мекен еткен. Сондықтан да бұл жерлерде жау жүрек көшпелі бабалардың тұлпаларының ізі қалғаны шүбәсіз. Бұйығы жатқан бұйраттар, қорымдар мен балбал мүсіндер тіпті әрбір тасына дейін тұнып тұрған тарих. Мысалы, Шоқпартас, Ақтас, Ақтөбектің маңында басы күн, денесі адам, садақ ұстаған адам бейнесі, тау ешкі секілді көптеген таңбалар, Кеніш, Керегетаста балбал тас мүсіндер, Қасқасу деген жерде үлкен аумақты алып жатқан 8 қырлы қорған қалдығы бар. Осыдан жарты ғасыр бұрын көрген куәлердің айтуы бойынша, қазір осы жерді нақ басып табу қиын. Қойнауық бұяға толы туған жер әлі де зерттеуге зәру. Көне жер су атауларынан моңғол жоңғар шапқыншылығының табын анық аңғаруға болады. Өзен жағасындағы 1940 жылдары іргесі қаланған ең алғашқы мектеп ғимараты. Мұрағаттың дәлелдері мен қазыналы қарттарымыздың деректеріне сүйенсек, 1930-40 жылдар арасында өзен жағасында алғашқы мектеп іргетасы қаланды. Оның қабырғасы өгіз кірпішпен құйылған, едені тақтай төбесі жатаған барақ болды. Мектеп кейіннен баспанаға беріліп, ол үйде ауыл тұрғындары тұрған. Белгілі қоғам қайраткері Мақтай Сағдиевтің өмірбаянында 50-ші жылдар басында Жамбыл Жабаев мектебіне директор болғаны баяндалған. 1951-58 жылдар аралығында Қарағаш ауылында бастауыш мектеп жұмыс істеді. Оның алғашқы ұстаздары Сталинград шайқасына қатысқан майдангер, ұстаздық жолы 40 жылға созылған ардагер Раев Оралғажы және Сердюкова Глафира Афанасьевна, Агеев Георгий Михайловичтар еді. 1959 жылы 8 жылдық мектепке айналады. Сол жылдары Атиярдағы бастауыш мектепте алғашқы ұстаздары Кәдірсізов Өсерхан, Байбеков Сабыр, Кәмәш және Жүніс атты ұстаздар білім берді. 1959-61 жылдары қамыстан салынған мектеп жұмыс істеді. 1961-62 жылдары қазіргі жаңа мектеп тұрған орнына 2 ғимарат салынған. 1962 жылы Атиярдағы бастауыш мектеп жабылып, оқушылары Қарағаштағы Жамбыл Жабаев мектебіне қабылданды. Барлығы 14 сыныпта 82 оқушы оқыды. Әр жылдары мектепте Қасенғазин Ғаббас, Құрмашев Сыбанқұл, Ахметов Серік, Бұлан Сақария, Әлімханов Балтабек, Бекішева Раухан Мұхадияр қызы болып, ардагер ұстаздар тағы да басқа еңбек етті. Оқу ордасы 1979 жылы орта мектеп ретінде қайта құрылды. 2000 жылға дейін аралас мектеп ретінде жұмыс істеп, қазақ, орыс сыныптарда оқытты. Мектеп мақтаныштары: Қасымжанов Айтқазы Оразбекұлы 1956 жылы 12 мамыр күні Семей облысы Аягөз ауданы Атиярда дүниеге келді. 1963 жылы Қарағаш ауылында 8 жылдық Жамбыл атындағы мектептің 1-ші сыныбына қабылданып, 1971 жылы 8-ші сыныпта аяқтаған соң, Аягөз қаласындағы номер 244-ші темір жол мектебінде 9-ші сыныпта жалғастырып, 1973 жылы орта мектепті бітірді. 1980-1985 жылдар аралығында Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің тарих факультетінің студенті болды. 1985-87 жылдар аралығында Қарағаш ауылындағы Жамбыл атындағы орта мектебінде тарих және қоғамтану пәні мұғалімі болды. 1988-2001 жылдары аталған мектептің директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары бола жүріп, оқу, тәрбие және қоғамдық жұмыстарды белсенді қатысқаны үшін 1994-96 жылдары Қарағаш ауылдық кеңесінің депутаты болса, 1993 жылы Қазақстан Республикасының білім министрінің грамотасымен марапатталды. 2001 жылдың қыркүйектен осы уақытқа дейін аралықта Аягөз қазақ мектеп-лицейінің директоры болды. Осы жылдар ішінде атқарған табысты еңбегі үшін аудандық, облыстық білім бөлімінің, аудан әкімінің мақтау қағаздарымен, шәкірттерінің үздік нәтижелері үшін жоғары оқу орындарының алғыс хаттарымен, 2005 жылы білім беру саласында жетістіктері үшін Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің грамотасымен марапатталды. Аханов Серікболсын Абдахметұлы 1965 жылы Аягөз ауданы Қарағаш ауылында дүниеге келген. 1982 жылы Жамбыл Жабаев атындағы мектепті тәмамдап, Алматы қаласындағы медициналық университетке оқуға түскен. Медицина ғылымдарының кандидаты, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау ісінің үздігі, жоғары категориялы дәрігер, хирург. 2021 жылы өзін туып өскен ауылына фельдшерлік амбулатория салып берді.
Қожайханова Раушан Барлықбайқызы 1973 жылы 8 қарашада Қарағаш ауылында дүниеге келген. 1980 жылы Жабаев мектебінің табалдырығын аттап, 1990 жылы күміс медальға бітірді. Сол жылы Семей технологиялық институтының технологиялық факультетін ет және сүт өнімдерінің бөлімін бітірді. 1995 жылы үздік бітіріп шықты. 1997-99 жыл аралығында Казмудың химиялық факультетінің магистратурасын бітірген. 1997 жылға дейін сол университетте жұмыс істеп, 2000 жылы Алматы қаласындағы полимерлік материалдар және технологиялық институтының аспирантурасына түсіп, 2005 жылы химия ғылымдарының кандидаттығын қорғады. 2007 жылы келісімшарт бойынша Корея Республикасында Сеул қаласындағы Сеул университетінде жұмыс істеді. 2009 жылы тұрмысқа шығып, 2010 жылдан бастап Араб елінде тұрады. Ақанов Ержан Құсманұлы 1975 жылы Қарағаш ауылында туған, 1982-92 жылдар аралығында Жабаев орта мектебін оқып бітірген. Семей мемлекеттік медакадемиясы 1998 жылғы түлегі. 1998-99 жылдары Семей облыстық балалар клиникалық ауруханасында дайындық жұмысынан өткен. 1999-2001 жылдары Аягөз аудандық ауруханасындағы дәрігер-хирург болған. Алматы қаласындағы Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургия орталығының жоғары санатты ангиохирургия медицина ғылымдарының кандидаты, 80-нен астам ғылыми жұмыстардың, бір методикалық кітаптың авторы, 7 авторлық куәлік иесі. Збайыров Асылбек Кәрімұлы 28 қараша 1976 жылы Қарағаш ауылында дүниеге келген. Кәрім Избайырұлы мен Рабиға Рахымжанқызындай ауылдың ардагер ұстаздарының баласы. Қарағаш Жамбыл орта мектебінің түлегі. 1999 жылы Абай атындағы АМУ-ның тарих факультетін тәмамдаған. 1999-2000 жылдары Қазақстан тарихының мұғалімі. 2000-2005 жылы Сүлейменов атындағы Шығыстану институтының бас ғылыми қызметкері. 2003-2004 жылы Қазақстан Республикасының Әділет министрлігінде сот экспертизасының бас маманы. 2005 жыл Мемлекеттік басқарма академиясы орталығында ішкі саясат бөлімінің бастығы. 2004-2006 жылдары талантты және жас ғалымдар мемлекеттік сыйлығының иегері. Тарих ғылымдарының докторы. Жауапкершілігі шектеулі серіктестігі геосаяси институт директоры. Лев Гумилев атындағы ұлттық Еуразиялық университеті дінтану кафедрасының профессоры. 2006-2012 жылы Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкері, әскери стратегиялық зерттеу бөлімінің офицері, көптеген діни ғылыми кітаптардың авторы, халықаралық деңгейдегі басылымдарда мақалалары жарық көрген. Қазіргі таңда жанұясымен Астана қаласында тұрады. Қожайханова Меруерт Барлықбайқызы 19 мамыр 1977 жылы Қарағаш ауылында дүниеге келген. 1984 жылы мектеп табалдырығын аттап, 1994 жылы үздік бітіріп шықты. Сол жылы Шәкәрім университетіне түсіп, 2000 жылы оны қызыл дипломмен аяқтады. Аталмыш университеттің агротехникалық колледжінде оқу ісін басқарып, сонымен қатар ағылшын тілі мамандығы бойынша екінші жоғары білім алып, сырттай оқу бөлім аспирантурасын бітірді. Түркия мемлекеті Анкара университетінің магистратурасын тәмамдаған. 2010 жылы Измур университетінде ғылыми жұмыс атқарды. 2012 жылы химия саласы бойынша ғылым докторлығын қорғады. Қазір сол университетте қызметкер. Жамбыл Жабаев орта мектебін басқарғандар: Мақтай Сағдиев, Раев Оралғажы, Қасенғазин Ғаббас, Құрмашев Сыбанқұл, Ахметов Серік, Буланов Закария, Әлімханов Балтабек, Бекшева Раухан Мұхаммадияр қызы 1976-1987 жыл, Дүйсенбаев Нұртөлеу Тубағұлұлы 1987-2000 жыл, Тілеубергенов Әбілхайыр Қанапиялұлы 2000-2012 жыл, Қабиева Роза Роман қызы 2013-2016 жыл, және де Балтабеков Әділ Әлібекұлы 2017 жылдан бастап басқарып келеді. Балтабеков Әділ Әлібекұлы 2017 жылдан бастап мектеп басшысы қызметін атқарып келеді. Әділ Әлібекұлы бастаған Жамбыл Жабаев орта мектебінің ұстаздары мен оқушылары түрлі аудандық, облыстық, республика деңгейінде олимпиада жүлдегерлері атанып жүр. Спорт саласында жетістіктеріміз жетерлік. Мектебіміздің материалдық техникалық базасын даму мақсатында IT кабинеттері, өлкетану мұражайы жұмыс істеп тұр. Сабақтан тыс түрлі қайырымдылық іс-шаралары өткізілуде.